Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен бірге Арай. Бүгін сіздерге сгущенка қосылған пирогтың рецебін ұсынамын. Жасалу жолы оңай, әрі тез дайындалады. Басқа да жаңа рецептерді жіберіп алмас үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ыдысқа 4 жұмыртқа, қант, ванильді қант қосып миксерлейміз. Үстіне сгущенка қосамыз. Електен ұнды өткізіп, қопсытқыш қосып, біркелкі масса болғанша дейін миксерлейміз. Менде форманың диаметрі 23 см. Ішіне пергамент қағазын салып, сары маймен майляймыз. Сол кезде пирог жабыспай, әдемі пісетін болады. Формаға сұйықтығымызды құямыз. Қыздырылған пеште 170 градуста 25-30 минут қызарғанша дейін пісіреміз. Пештен пирогты алып, толық суытып аламыз. Үстіне сгущенканы жақтым және грек жаңғағын майдалап турап үстіне септім. Ол міндетті емес, сгущенканың орнына қаймақ және қантты араластырып жақсаңыздар болады. Пирог жұмсақ, дәмді болып шықты. Үйде бар қарапайым ингредиенттерден жасадым. Аяқ асты қонақтар келген кезде осы пирогты жасауға кеңес беремін. Астарыңыз дәмді болсын.